Балалар, біз бүгін джут жібімен пішін арқылы орап жаңа жылдық шырша жасаймыз. Арнайы әлеуметтік қызмет көрсету орталығында бұл еңбек терапиясы деп аталады. Өйткені мүмкіндігі шектеулі балалардың дамуына оң әсерін тигізетін сабақ ерекше жандар үшін нағыз жан дауасы. Бүлдіршіндер джутпен жұмыс істеу әдістерін, шеберлік, шығармашылық деңгейін арттыру арқылы сұлулықты бағалауды, байқауды үйренеді. Джут жібі ұсақ моториканы дамытуға жақсы ықпал етеді. Әсіресе осы орталыққа келіп жүрген мүмкіндігі шектеулі балалар үшін бұл үйірме өте керек ақ. Бұл үйірмедегі оқытушылардың айтуларынша, олар үйірмеге қатысатын 12 баланың ойлау қабілеті жақсарып, қол моторикасының дамығанын байқапты. Мұғалім Сәуле Жанғожина әр баланың қабілетін бағамдап, әрқайсымен жеке жұмыс істеуге тырысады. Осы күнге дейін балалар көптеген материалды меңгеріп, көздің жауын алатын талай бұйым жасаған. Джут – это натуральный. Натуральное волокно. Джут дегеніміз тропикалық табиғатта өсетін шөптен жасалатын табиғи талшық. Балалардың ұсақ қол моторикасын сенсорлық және көрнекі қабылдауын дамытады. Осы жолы балалар шырша жасады. Бұған дейін мынадай керемет қуыршақ дайындағанбыз. Соңғы кездері балалардың эмоциялық жағдайының да жақсарғанын байқадым. Олар бұл үйірмеге қуануға келеді. Еңбек терапиясына қуана келетіндердің бірі 11 жасар Аиша. Ерекше диагнозбен туған қыздың әсемдікке жаны әуес. Оның бойындағы ән мен биге шығармашылыққа деген қызығушылығын ата-анасы да байқапты. Сенбі-жексенбі өткеннен кейін, екі күн өткеннен кейін мен бала бақшаға барамын деп өзі жанталаса. Тұрғаннан бері осыдан көрген нәрсесін үйде бәрін істейді. Таңертең тұрғанда сразу үйретілген осында сразу тұрып, қолын бетін қолын жуып, суына щеткасын көрсетеді. Тіс тазалайын дейді. Тілі жоқ, но ана қанта музыка болғанда танцевать етіп, шығып, көйлектерін киіп, ойнап, солай телевизордың қасында жүргенде. Ерекше оқытуды қажет ететін балалардың қызығушылықтарын ойын жаттығулар арқылы арттыру үлкен нәтиже береді дейді мамандар. Осы күні орталықта 70-ке жуық бала білім алуда.